Түнгі екілер шамасында Пақтакөр шағын ауданының тұрғыны орынна қылмыс үстінде ұстағаны жөнінде 102 комитетіне хабарлаған. Оқиға орнына барған авто экипаж қызметкерлері 1980 жылғы азаматты қабылдап алып, наркологиялық диспансерге жеткізді. Нарколог дәрігердің қорытынсын алған соң тәртіп сақшылары күдіктіні Еңбекші аудандық полиция бөліміне алып келді. Ол жасаған әрекетін мойындап отыр. Оның бұл үйге бірінші рет ұрлыққа түспегендігі осында белгілі болды. Қазір ұстаған кезде ақша алдың ба сен? Жоқ. Үспел? Оны алдың да сен түскенсің, е? Қазір кіргеніңізде шығанша болды. Қазір кіргенізде ештеңе алып үлгерген жоқсыз. Үйегесінің айтуынша аулада тұрған көліктен алдын үш рет ақша жоғалған. Осыны сезген ол ұрыны ұстау үшін алдын ала дайындалған. Қазір болған оқиға бойынша ұрлық фактісімен қылмыстық іс қозғалды. Сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Жедел басқару орталығынан жол-патрульдік полициясы полкының инспекторларына Ташенов көшесінің бойында қайыршының жүргені мәлімделді. Оқиға орнына келген инспекторлар қайыршыны ұстау кезінде ол қашуға әрекеттенеді, сөйтіп оны көлік соғып кетеді. Оқиға басына тәртіп сақшылары дереу жедел жәрдем бригадасын шақыртты. Жәбірленушіге алғашқы медициналық көмек көрсетілді. Ворошиловка? Дом, улица какой? Я не знаю, брат, только недавно переехал. Дәрігер оны ауруханаға жеткізу керек деп шешті. Оқиға басына жол көлік оқиғасына шығу тобы шақыртылды. Енді оған жол көлік оқиғасына себепкер болғаны және қайыршы болып жүрген үшін айыппұл салынуы әбден мүмкін. Өткен жылдың 22 желтоқсан күні түнгі уақытта егде жастағы әйелге шабуыл жасап, сол аяғына пышақ жарақатын салып, содан соң ақшасын алтын бұйымдармен ұялы телефон алып кетіп, жәбірленушіге 100 мың теңгеден астам шығын келтірген. Осы оқиға бойынша Әл-Фараби аудандық полиция бөлімінің қызметкерлері жедел іздестіру шараларын жүргізу барысында 29 жастағы облыс орталығының тұрғынын қолға түсірді. Аталған жайт бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 192 бабымен, яғни қарақшылық фактісімен қылмыстық іс қозғалды. 60 жастағы әйел азаматына қарақшылық шабуыл жасап, пышақпен оның аяғына дене жарақатын салған. Сөйтіп оған тиесілі алтын заттарын, ұялы телефонын, ақшалы заттарды алып кеткен болатын. Қарақшы ұсталынып, қазіргі уақытта тергеу амалдары жүргізіліп, абақтыда қамауда отыр.